Алматы хайуанаттар бағы тағы бір жануармен толықты. 18 жылдан кейін су сиыр төлдеді. Негізі зообақта бұл аңның төлдеуі сирек жағдай екен. Бұл Джамбо мен Лотти есімді аңдардың кішкентай ғана төлі. Енесі Лотти баласын адамдардан қорғап, көрсетуге қызғанады. 22 мамырда туған аңды зообақ қызметкерлері көз тимесінде бүгінге дейін ешкімге көрсетпепті. Айта кетейік, жаңадан әке атанған Джамбо зообаққа Израиль хайуанаттар бағынан 2009 жылы әкелініпті. Ал оның жұбы Лотти осыдан 5 жыл бұрын Франциядан жеткізілген. Біздің 18 жылдан кейінгі көптен күткен алғашқы төліміз су сиырдан. Кішкентай су сиырымыздың жағдайы өте жақсы. 22 мамырда дүниеге келді. Салмағы 38 килограмм, бойы 50 сантиметр болды. Аналық су сиырымыз төлін дүниеге әкелгеннен кейін түрлі жыртқыш аңдардан максималды түрде қатты қорғайды.